Hold up. Ассалаумағалейкум, баршаларыңызға қайырлы достар. Бүгін бізде көптен бері қойылып жүрген сұрақ: ютубқа қалай шапка қоямыз, оның размері қанша, қалай дизайн жасаймыз деген сұрақтарға бүгін жауап беретін боламыз. Видео сабақ арқылы қалай мен қоятынымды общий браузермен және ютубтың өзіне қалай шапка қою керек екенін мен сіздерге түсіндіретін боламын. Бүгін бізге керекті екі программа: PicsArt және Pixellab. Егер сіздерде Pixellab болмаса, онша қайғырмай ақ қойыңыздар, себебі біз PicsArtпен де жасалу жолын көрсететін боламыз. Міндетті түрде бірінші PicsArt керек болады достар. Мен сіздерге бүгін оңай жолын қарастырдым және де оны көрсететін боламын. Біріншіден, PicsArtқа кіреміз достар. PicsArtқа кіріп, біз бірінші жұмысты PicsArt'тан бастаймыз. Жай ғана кіріп плюс батырмасын басамыз және де осы жерден рисовать. Рисовать батырмасын басқан кезде начать рисование деп шығады достар. Соның үстін басқан кезде ең соңғы өзіміздің қолдан размер жазатын бөлік бар. Қызылмен көрсетем. Осы бөліктің үстінен басасыздар. Осы бөліктің үстінен басып 1280-де 720 деп өзіңіз қолдан жазасыздар. Мен қазір жазылғандықтан менде осы размер сақталып қалған екен. Сіздер міндетті түрде 1280-де 720 деп жазасыздар. Енді әрмен қарай достар, осы жерден түсін ауыстырып аламыз. Енді міндетті түрде маған осы темно-синий достар. Енді бұл сабақта мен сіздерге қалай дейді? Бұл сабақта мен сіздерге жай ғана дизайн несін көрсетпеймін, қалай қоятынын көрсетемін достар. Бұл сабақ екі бөлімнен тұрады. Бұл бірінші бөлім. Жақсы, әрмен қарай достар, енді давайте фотодан дизайн жасайтын боламыз. Өзімізге қалаған керекті осындай бір әртүрлі стильдегі осындай клипарттарды қолданамыз. Енді сіздер қандай, мысалға көбісі Майнкрафт анау жасап жатады, сондай бір дизайндар жасасаңыздар болады достар. Айтамын достар, бұл ешқандай да дизайн ютубқа шапка жасаудың дизайны емес. Мен жай ғана көрсетіп жатырмын мысал ретінде. Енді текстке кіріп Мико деп жаза салайық. Ортасына осылайынан жасап достар, осы 1280-де 720 размердегі ортасына турлап жазасыздар. Себебі міндетті түрде осылай ортасында болу керек достар. Не үшін ортасында екенін қазір түсіндіретін боламын. Түсін таңдап алайық. Егер мен келесі сабақта қалай дизайндар таңдауға, қалай әдемі жасауға болатынын көрсетемін. Бұл сабақта жай ғана сіздерге бірінші түсініктеме сабақ ретінде көрсетейін. Ал кейін береміз. Енді әрмен қарай текстті әсемдеу сіздердің өздеріңіздің қолыңызда. Мен бұларды міндетті түрде сіздерге түсіндіріп өтпей ақ қояйын. Кейін беріңіздер, әртүрлі эффекттер қолданып істей беріңіздер. Мына жерде размытиясын нөлге апарып тастаймыз. Енді достар, бұны толық түсіндірмеген себебім, бұл ешқандай да үйрететін нәрсе емес. Жақсы. Әрмен қарай енді достар, біздер рисовайтқа қайта кіреміз. Дәл осылай бір өтірік бір нәрсені істей салдым. Қазір сіздерге енді кішкене рисовайтқа кіріп, мынау суретті кішкене кішірейтеміз. Мына жерде добавить фото деген бар. Осы жерден фотоны аламыз. Үлгермегендеріңіз қайталап көрсеңіздер болады. Енді бізге даунлоудер. Мен осыны сіздерге неге тастайтын болам, комментарийға тастайтын болам. Дәл осыны алып, достар, енді қимылдатып жоқ қылып жібермей бұрышқа әкелеміз. Бұрышқа осылайынан әкеліп тұрамыз да. Ана размермен бірдей размерді дәл осылай төрт бұрыштың жан-жағын шығарып жібермей тура осы күйінде қатырып қоямыз. Болды. Енді слойды ашамыз. Слойды ашып, енді аса қиындығы жоқ деп ойлаймын. Слойды сол сарының үстін таңдап қоямыз. Мына жерден енді астыңғы жағынан қараңыздар. Астыңғы жақта обычныйға барамыз. Мына жерден обычныйға барамыз және де хорды басамыз. Хорды басқан кезде сіздерге шапка дайын. PNG форматындағы шапка дайын. Енді бұны сохранить етіп аламыз. Сохранить еттік. Қазір бұмен ары қарап жұмыс істейтін боламыз. Енді сіздерге дәл осы жерден болды, мен ары қарап істемеймін, маған PicsArt'тан жасалған жетеді дейтін болсаңыздар достар, болды, менде Pixellab программасы жоқ дейтін адамдар үшін дәл осы жерден тоқтатып, қазір мына жерде мен көрсеткен бойынша жасасаңыздар болады. Бірақ та оның минустары да бар. Қазір түсіндіріп өтем қандай минустар екен. Мына жерде инструменттерді ашасыздар. Инструменттерді ашып, размер деген бар. Қазір размер дегенді көрсетем достар, қызыл сызықпен. Көрсеттім. Осы размердің үстінен басасыздар. Басқан кезде қазір мына жерге автомат түрде размерін жазсаңыздар, автомат түрде сіздерге размерін шығарып береді. YouTube'тың бір размері бұл 20-48. 20-48, 11-52 деген размер автомат түрде қалғанын жазылады. Енді дәл осы размерді істеп достар, осы размерге сәйкестендіріп сохранить етіліп қойсаңыздар болады. Бірақ та бұның минусы, бірақ бұл да қойылады. Бірақ бұның бір минусы, мына екі жаны қырқылып қалады достар. Екі жан толық қойылмайды. Общийда да неде де екі жаны толық қойылмайды. Енді біздер Pixellabпен жаңағы сохранить еткенімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Жаңағы хордан кейінгісін жалғастырамыз. Қызылмен көрсетілген image size деген, яғни бұл жерде
бір ұнаған Pixel Lab'тың мінекей арнайы бізге размерін шығарып берді. YouTube баннер, YouTube channel баннер деген бар достар, яғни YouTube'ға арналған баннердің размері. Мінекей осының үстінен басқан кезде автомат түрде размерін шығарып береді. 2560-та 1440. Осыған істейсіздер достар, дәл осының центріне істейсіздер. Енді әрмен қарай. Мінекей мына астыңғы жағынан қазір фигурант таңдайтын боламын достар. Мұқият қараңыздар. Мінекей астыңғы жағында фигурант таңдадым. 5 бұрышты, енді импорт. Импорттан жаңа өзімізге жасаған бірінші сохранить еткен қормен не қылған нені аламыз достар. Жаңағы размерін өзгерткенді алмаймыз. Түсіндіріп айтайын, размермен өзгерткенді алмаймыз. Жай ғана жаңа бірінші сохранить еткенді аламыз. Болды, енді әрмен қарай. Мінекей осы батырмаға кірген кезде 75 болып тұрады. До конца тақсаңыздар ровно ортасына келеді. 75-тен ровно ортасына келеді. Енді мінекей ровно ортасына келді. Енді әрмен қарай достар, енді бұл жерде Pixel Lab'тың бір маған ұнайтын қасиеттері кез келген объектіге, кез келген фигураға, кез келген клипартқа тем бере алады. Осы қасиеті маған өте қатты ұнайды. Бұған міндетті түрде тем беріңіздер деп айтпаймын. Сразу осы жанға тақағасын бірден сохранить етіп қойсаңыздар да болады. Егер енді мен жай ғана әсемдеп, кішкене өңдеп көрсетейін деген түрім. Енді әрмен қарай мына жерде керемет функциялар бар. Мынаны бассаңыздар кішкене әдемірек болады. Болды. Қазір көк суретті таңдай салайын. Мінекей шетіндегі қырын жойып жібереді, әдемі домалақ сияқты болып көрініп тұрады. Болды достар, әрмен қарай енді осыны сақтаймыз. Жоғарыдағы үш нүктені басамыз. Жоғарыдағы үш нүкте экспорт, суретті экспорттаймыз. Көрдіңіздер, тура осы размерде экспортталады. Енді әрмен қарай YouTube. Бірінші YouTube приложениенің өзінен қойып көрсетемін, және де общий браузермен көрсетемін. Біріншіден, мінекей өзіңіздің аккаунттарыңызға кіресіздер библиотека арқылы. Енді аккаунттың үстінен басамыз. Үстінен басқасын тағы да суреттің үстінен басамыз. Мінекей дәл осылай кіреді қазір. Енді кіргесін достар, мына жерде настройканың белгісі бар. Настройканың белгісінің үстінен бассаңыздар, сіздерге дәл осылай қазір окно ашылады. Мінекей оң жақ бұрышындағы мінекей фотоаппараттың суретін үстінен басамыз. Фото суреттің үстіне загрузить фотография. Соны алып, жаңағы жасаған фотоларыңызды алып қоясыздар. Мінекей дәл осылай қоямыз. Бұл яғни енді телефондағы приложениемен көрсетілген вариант достар. Бұны сохранить етеміз, және де қазір мен сіздерге общий браузерден де көрсететін боламын. Мінекей достар, көрдіңіздер, Miko деп телефонда осылай көрініп тұрады. Егер компьютермен кірсеңіздер, толық болып көрінеді. Енді общий браузермен көрсетем. Общий браузермен кіргенде осындай окно ашылады достар. Егер общий браузерді көп қолданбасаңыздар, кіруге кеңес бермеймін. Шыны керек, YouTube приложениемен істеген оңай. Қызылмен көрсетілген батырманы басамыз. Басқан кезде сіздерге осындай терезе ашылады. Осы бұрыштан кішкене жақындатқан кезде, енді общий браузер болсын, бұл жерде барлығы майда. Ручканың суретін үстінен басамыз. Ручканың үстінен басқан кезде мына жерде сізге артындағы фонды өзгерту керек пе деген, яғни сол сияқты нұсқаулық шығады. Соның үстінен басқан кезде достар, сіздерге қазір бір терезе ашылады. Мінекей, мына жерден суретті компьютеріңізден таңдаңыз деген. Мінекей шықты. Дәл осы көктің үстінен басамыз. Мінекей басқан кезде сіздерден қазір сұрайды, қай жерден аласыздар? Документтен. Міндетті түрде документті басасыздар. Документтен Pixel Lab программасының ішінде жаңағы сіздің сохранить еткеніңіз тұрады. Pixel Lab'тан кейін достар, сохранить еткенді соны ғана қоюға кеңес берем. Ол қырқылмай әдемі түседі. Ал қалған жаңағы мен Pixar'тан ерінгендерге, сол жерден сохранить етгендерге олар уже қырқылып қалады. Енді бір ұнайтын қасиеті общий браузердің достар, мына жерде көрсетіліп тұрады. Телефонда қалай көрініп тұрады, теледидарда қалай көрініп тұрады, теледидарда кешірім сұраймын, және де компьютерде қалай көрініп тұратынын көрсетеді. Енді сохранить қоямыз. Болды достар, баннер қойылды. Мінекей, негізінен браузермен қоюға кеңес берем, общий браузермен. Бұл жерде өте оңай. Достар, мінекей біздің шапка жасаудың бірінші сабағы осымен аяқталды. Сіздерге пайдам тисе қуаныштымын достар. Егер видео ұнап, сіздерге шынында да пайдасы тиіп, немесе кішкентайда болсын бір мәліметті өздеріңізге алып жатсаңыздар, лайк арқылы білдірсеңіздер болады. Сіздермен бірге болған мен Miko Pro достар. Сау саламатта болыңыздар. Келесі кездескенше.